Армагайн, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда мен Шерхан Нұрханұлы, сурд аудармада Светлана Слесарская. Алдымен аңдатпа. Рәміздерім елдігімнің нышаны. Қостанайда Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күніне арналған іс-шара өтті. Әскердің әлеуеті техникасының әзірлігінде, ұлттық ұланның көлік құралдары тексерістен өтті. Аймақтың дамуы аудандардан басталады. Сарыкөл ауданда іске асып жатқан жобалар мен тартылған инвестиция көлемі көп. Тәуелсіздігіміздің нышаны мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына бүгін 32 жыл. Рәміздер күніне орай президент Қасым-Жомарт Тоқаев Астанадағы басты байрағымызды көтеру салтанатына қатысты. Қазақстан халқын мерекемен құттықтап, көк туымыздың түбіне тұтасуға шақырды. Әрі әскери шендер тапсырып, қызметке кіріскен жас офицерлерге сәттілік тіледі. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Елдігімізді нығайтып, бірлігімізді бекемдейтін мереке. Осы айтулы күні еліміздің бас байрағын көтеру игі дәстүр. Салтанатты рәсімге президент қатысты. Әнұранның әуенімен ту тұғырына қонған соң Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтады. Байрағымыз аспандаған сайын ұлт мерейі асқақ болатынын айтып, туды тәуелсіздігіміздің тұмары, ынтымағымыздың бастауы деп атады. Батыр бабаларымыз ел тағдыры сынға түскен сәтте бір тудың түбінен табылған. Бірлігін бекем ұстаған, ел мен жерін қорғаған байтақ даланы өзінің қарашығындай сақтап, ұрпағына мирас еткен. Сол аманатқа адал болу, ұрпақтың ұлы мұраты. Сол мұратқа жету үшін мемлекет басшысы бір ел, бір халық болып көк тудың түбіне тұтасуымыз керек деді. Қазір елімізді әлем таниды. Спортшыларымыз байрақты бәсекелерде намысты бермейді. Алда олимпиада ойындары келе жатыр. Өркендеріміз Париж төрінде де туымызды тік ұстайды деп сенемін деді президент. Оның үстіне бейбіт сүйгіш еліміздің туы әлемге бірлік пен татулықтың байрағы ретінде танылғалы қашан. Біз достық қағидатын әрдайым берік ұстанамыз. Қазір бәріміз бір кісіде жұмылып, әділетті Қазақстанды құрып жатырмыз. Баршаға бірдей мүмкіндік беретін қоғам орната бастадық. Аз уақыт ішінде ауқымды саяси реформа жасадық. Жаңа экономикалық бағытымызды айқындадық. Сондай-ақ, жас ұрпақтың сана сезімін жаңғыртып, сапалы ұлт болуға бет бұрдық. Бұдан соң мемлекет басшысы әскери шендерді тапсырды. Бұл жолы жоғары оқу орнын үздік бітірген 12 курсант алғашқы жұлдыздарын президенттің қолынан алды. Ағабаев Тимур Бауыржанұлы, Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұлан Академиясының түлегі лейтенант әскери шенін иеленеді. Жоғарғы бас қолбасшы мырза, курсант Ағабаев алғашқы әскери шенін алу үшін келіп тұр. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Ал ұлдарының жетістігін көріп марқайған атаналар тіптен мәз. Барша осы қазағымыздың азаматтары бізді қорғайтын, отанды қорғайтын, арқашанда аман болсын, рухымыз биік болсын, көктігіміз арқашанда осылай аспанымызда желбірей берсін. Барша қазағымызға тек қана жақсылық тілеймін. Мен де қуаныштымын, барлығына да осындай жоғысты болсын, мерейлері арта берсін. Жас офицерлерге президент те жылы лебізін білдіріп, қызметтеріне сәттілік тіледі. Ер азамат үшін ел тыныштығын күзету ең абыройлы міндет. Әйгілі батырымыз Бауыржан Момышұлы ердің туы намыс деген. Өздерін сияқты отаншыл әрі намысты ұландары бар Қазақстанның келешегі жарқын екені анық. Баршаңыз антқа адал болып, ел шебін қырағы қорғайсыздар деп сенемін. Осылай.
Осылайша еліміздің қарулы күштері бүгін жаңа офицерлермен толықты. Лейтенант атанған жігіттер енді қысқа мерзімді демалыстан кейін қызметтеріне кіріседі. Ал мемлекеттік рәміздер күні бүгін ел бойынша аталып өтті. Тәуелсіздігіміздің нышаны мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына бүгін 32 жыл толды. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні тәуелсіздігімізді айшықтайтын ұлттық символдарымызға биыл 32 жыл толып отыр. Ендеше ұлттық рәміздеріміздің тарихы, мән-мағынасы туралы және рәміздерге қатысты әсерлі сәттер жайлы келесі материалда кеңірек баяндалады. 1992 жылы туу елтаңба және әнұранымызды таңдау үшін жоғары кеңес президиумы жұмыс тобын құрды. Осыдан кейін ел аумағында конкурс жарияланды. Бір ғана тудың өзіне 600 адамнан 1000-нан аса нұсқа түскен. Ал елтаңбаның 245 жобасы әнұранның 750 үлгісі байқауға қатысқан. 2007 жылы 4-ші маусымда қабылданған мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заңға сәйкес жыл сайын дәл осы күні мемлекеттік рәміздер күні мерекеленеді. Менің туым, менің елтаңбам, менің әнұраным. Рәміз қай жерде де қастерлі құнды, бірақ сол рәміздерді көргенде көкейіңді мақтаныш ерекше кернеп, тұла бойыңды елжіретіп жіберетін кезі болады, көбіне жаһандық жарыстарда. Қазақтың туы талай биікте желбіреген, асқақ таулардың шыңына тігіліп, Антарктида мен Арктикада тіпті ғарышта да болды. Бірақ сол ту қандай көлемде, қандай жерде тұрмасын қастерлі. Мына видеода кішкентай жүректе патриотизмнің түлей дүрсілі сезіледі. Отан сүйгіш, ел жанды болу тәрбиеден қалыптасатын қасиет. Мысалға мынау періштелі шаңырақта балалар әнұран әуенінің алғашқы нотасынан ақ сап жиылып, сапқа тізілгенін қараңызшы. Жалпы елімізде ең биік және ең ірі ту Астананың төрінде тұр. Салмағы 100 келден асады. Ұзындығы 30, ені 15 метр. Ол ту биіктен түспесін деп тілейміз. Хош, қазақстандықтар үшін рәміздердің мән-мағынасы қандай? Сұрап көрдік. Біздің рәміздер, олар көбінесе біздің бейбітшілік, татулықты және де біздің егеменді халы және де тәуелсіз халық екенімізді білдіреді. Біздің рәміздерімізге әнұран, елтаңба, ту осылар жатады. Рәміздер еліміздің символы, ол тәуелсіздіктің белгісі. Өзіміздің еркін ел екенімізді көрсететін. Қорыта айтқанда, елтаңбамыз төрімізде жарқырап, әнұранымыз әуелете шырқалып, көк туымыз биікте мәңгілік желбірей берсін. Себебі рәміз бұл егемендіктің бас төлқұжаты. Мемлекет басшысы Мысыр Араб Республикасы парламенті сенатының төрағасы Абдел Уахаб Абдел Разекті қабылдады. Мысыр компанияларын көлік, транзит, туризм, цифрландыру салаларында бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мүмкіндіктерін қарастыруға шақырды. Мысыр Қазақстанның ислам және араб әлеміндегі басты серіктестерінің бірі екенін атап өтті. Ынтымақтастықты нығайта түсу үшін бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз деді. Мемлекет басшысы Сұлтан Бейбарыс мешітін күрделі жөндеуден өткізіп, тарихи тұлғаның есімін ел жадында жаңғыртуға зор үлес қосқан үшін Мысыр үкіметіне ризашылығын білдірді. Өз кезегінде Әбдел Уахаб Әбдел Разақ екі ел арасындағы қарым-қатынасты, соның ішінде парламентаралық байланыстарды одан әрі нығайтуға мүдделі екендерін жеткізді. Жыл бойы тынбай қызмет етіп көзге түскен жандардың еңбегі еленді. Рәміздер күніне орай 30-дан астам тобылдық тұрғынға өңір және қала әкімінің мақтау грамоталар табысталды. Дәстүрге айналған шара биыл басқаша сипат алды. Бұл туралы тілші тарқатады. Айбек Таңатпаев еріктілердің басын қосып, алапат су тасқынан кезінде ерлік көрсеткен бүгінгі күннің қаһарманы. Екі ай бойы жасаған ерлігі еленіп, жыл патриоты номинациясының иегері атанды. Мерей өстем болып марапаталған азамат бұл жұмыла білген көптің еңбегі екенін атап өтті. Осы өңірде Қостанай облысының су тасқыны кезінде қиын қыстау кезде елмен бірге болып, барша ауыл жастары, аудан жастары барлығы дел осы зардаппен күресті. Сол күрескен жастардың еңбегі еленіп ескеріліп, бүгінгі рәміздер күніне орай ұйымдастырылып жатыр. Әр еңбек бағалану керек деп ойлаймын. Сол бүгінгі жастардың еңбегі бағаланып жатқанына өте қуаныштымын және осы облыс жастарына алғысымды білдіргім келеді.
әртүрлі салада жүрсе де, қоғамдық шараларға атсалысып жүрген азаматтардың діттегені бір. Егемендігіміз бен тәуелсіздігімізді қорғау, патриотизмді насихаттап, еліне адал қызмет ету. Осы мақсатта жұмыс істеп жүрген жандар 11 номинация бойынша сый-сияпатқа ие болды. Бұл марапат ел үшін тынымсыз еңбек етіп жүрген қауымға берілген жоғары баға. Елбасына күн туғанда немесе басқа жағдайлардың барлығында бір тудың астына ел жиналатын болған, сондықтан біздің өзіміздің аспан түстес туымыз бар, халықтың өз құндылығы салынған елтаңбамыз бар, және халықтың жадындағы қаншама құнды сөздер жазылған әнұранымыз бар. Осы көк байрағымызды желбіретіп жүрген әрбір қазақстандық жүрегінде және халықаралық жарыстарда болсын желбіретіп жүрген спортшыларымыз, оқушыларымыз, өнер қайраткерлері, біз осымен мақтанамыз, мақтан тұтамыз. Ғылым, білім, мәдениет, спорт, бизнес және тағы да басқа бағытта көзге түскен азаматтарды облыс әкімінің орынбасарымен қатар қала әкімі де елеусіз қалдырмады. Халықтың алғысын арқалап ықыласына бөленген жандар қандай кезде болмасын өскелең буынға үлгі. Бұл шара дәстүрге айналған, бірақ бүгін ерекше сипат алып отыр. Табиғи апат уақытында өңіріміздің тұрғындардың амандығы үшін жұмылған адамдар саны көп. Одан бөлек мемлекеттік қызметтер, спорт, медицина секілді керекті негізгі салада жұмыс жасаған жандарда жеткілікті. Барлығына алғыс білдіргім келеді. Бүгінгі марапат пен кеш сіздер үшін. Бұл шара ел үшін жасаған ерліктеріңіз елеусіз қалмайтынына тағы бір дәлел деп білемін. Рәміздер күніне орайластырылған форумда марапаттау рәсімінен бөлек концерттік бағдарлама ұсынылды. Өнерін туған өлкеге арнағандар көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы. Мемлекеттік рәміздер тәуелсіздіктің нышаны. Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан 66-97 әскери бөлімде мемлекеттік рәміздер күніне арналған салтанатты жиын өтті. Іс-шараның басты мақсаты әскерлер мен борышын өтеп жүрген сарбаздарды патриоттық рухта тәрбиелеу. Елтаңба әнұран. Бұл егеменді елдің ең басты атрибуттары. 66-97 әскери бөлімі жарты ғасырдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Мұнда рухты көтеріп, отан сүйгіштікке тәрбиелейтін іс-шаралар дәстүрге айналған. Бөлімшенің қызметкерлері тарихты еске алып, мемлекет пен оның рәміздерін құрметтеудің маңызы туралы айтты. Сарбаздар еліміздің, егемен еліміздің тұтастығын, бірлігін айқындап, шекарамызды күзеті отырған барша осы елдің айбынды асқарлы азаматы өздеріңіздер. Осы аға буын өкілдері елбасына күн туғанда осы мемлекеттік туымыздың астына жиналып, еліміздің, елдігіміздің, ерлігіміздің бірлігін көрсеткен осы барша ағайын. Атқыштар отасының жауынгері Юрий Поляков өзін отанының нағыз патриотымын деп санайды. Және мұндай мерекелер жастар үшін, әсіресе өскелең ұрпақ үшін маңызды деп есептейді. Сегодня, 4 июня, хотел поздравить всех жителей нашей области. Ең алдымен бүгінгі мерекемен барша қазақстандықтарды құттықтағым келеді. Бұл шараның мақсаты жастардың патриоттық сезімін ояту. Елім, жерім деген жастар көп болса, біз алдыңғы қатарлы елдердің бірі боламыз. Айта кетейік, биыл мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына 32 жыл толып отыр. Конституциялық заңға сәйкес жыл сайын 4-ші маусым Қазақстан Республикасында мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Гүлсезім Шоқанқызы, Алексей Тіне, Қостанай, телеарнасы. Биыл Қостанай қаласында 27 нысан мүмкіндігі шектеулі жандарға лайықталып ретке келтіріледі. Оның 7-і денсаулық сақтау, 18-і білім беру ұйымдарында болмақ. Бұл туралы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру бөлімінің басшысы қалалық әкімдік кеңесінде мәлім етті. Ерекше қажеттілігі бар азаматтарға тен мүмкіндік жасау әрбір мекеменің міндеті. Бүгінде Қостанай қаласында тек 78 нысан мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруына бейімделген. Ал 62 мекеме талаптарға сәйкес келмейді. Сол себепті де мүгедектерге қолайлы орта құру мәселесі өзекті. Қазір бұл бағыттағы жұмыстар күшейтілді. Жыл соңына дейін тағы 27 нысан құрылыс нормаларына сай лайықталуы тиіс. Бүгінгі күні жұмыспен қамту бөлімі мүмкіндігі шектеулі жандарға сай қалыпқа келтірілді.
жүргізілетін инфрақұрылым объектілері шеңберінде сәйкестік туралы декларацияны келістіру бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Мәселен, 2022 жылы біз 182 декларацияны келістіріп, ерекше жандарға тең мүмкіндік болмауының себебінен 32-сін қайтарып алдық. 2023 жылы 185 декларация келісілді, 21-і қайтарып алынды. Бүгінде Қостанай қаласында 8 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олар үшін кедергілер кемейтін емес. Мысалы үшін стандартқа сай келмейтін пандустарды айталық. Кейбір нысандардағы табалдырықтың биіктігі мен есік алдындағы бұрылыс қиылыстардағы қиындықтар және бар. На самом деле объектов очень много. Қалада ерекше қажеттілігі бар жандарға лайықталмаған нысандар әлде қайда көп. Талапқа сәйкес келмегендіктен құрылысшылардан декларация қайтарылып алынды дейсіз. Құрылысшылар мұндайға жол бермеу керек. Әрбір жаңадан салынып жатқан нысан бірден мүмкіндігі шектеулі жандарға арнап лайықталуы тиіс. Айда кетейік, заңнамаға сәйкес талапты ескермеген жағдайда мекеме жауапкершілікке тартылады. Лауазымды тұлғаларға 50 айлық есептік көрсеткіш, ал шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 120 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынуы мүмкін. Жанар Ержанова, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы. Сарыкөл ауданында жыл соңына дейін 11 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Жалпы құны 832 миллион теңге, жаңа 36 жұмыс орны құрылады деп жоспарлануда. Ауданда кейбір макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша да өсім байқалады. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласында да. Аудан экономикасының негізгі салаларының бірі ауыл шаруашылығын. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан, мұнда егіс науқаны сәтті аяқталуға жақын. Ауыл шаруашылығы дақылдары 341 мың гектар жерге егілді. Сондай-ақ мал өсімдік шаруашылығына да ерекше көңіл бөлініп келеді. Алайда Сарыкөл ауданында жайылымдардың жетіспеушілігі байқалады. Сол себепті де пайдаланылмайтын жер телімдерін мемлекетке қайтару жұмыстары жүріп жатыр. Ағымдағы жылы ауыл шаруашылығы мақсатындағы 4 жер учаскесі мемлекетке қайтарылды. Жалпы ауданы 2,8 мың гектар. Жер учаскелері халыққа жайылымдық жерлерді ұлғайту үшін берілетін болады. Бүгінгі таңда ауданда мал шаруашылығымен барлығы 154 шаруашылық айналысады. 2024 жылдың 1 мамырындағы жағдай бойынша ауыл шаруашылығы өндірісінің жалпы өнімі 1 миллиард 547 миллион теңгені құрайды. Жол мәселесі, сумен жабдықтау, көшелерді жарықтандыру. Ауданда инфрақұрылымды жақсарту бойынша шаралар қарқынды. Қазір Комсомольская және Веселый Подол ауылында су құбырын тарату желілері салынып жатыр. Биыл ауданның 5 елді мекенінде жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Бұл үшін ортақ қазынадан 40 миллионға жуық қаражат бөлу жоспарланып отыр. Әлеуметтік нысандарды жөндеу жұмыстары да жүріп жатқандығын айта кеткен жөн. За последние 5 лет в районе капитально отремонтированы 5 школ. Соңғы 5 жылда ауданда 5 білім ордасы күрделі жөндеуден өтті. Жалпы құны 814 миллион теңге. Ағымдағы жылы Барвинов жалпы білім беретін мектебі ретке келтіріледі. Бұдан басқа тағы 4 мектепке 120 миллион теңгеге ағымдағы жөндеу жүргізіледі. Бұл жұмыстар жалғасатын болады. Ауылдық елді мекендерді абаттандыру үшін әкімдік тарапынан биыл тауар өндірушілермен 350 миллион теңгеге арнайы меморандум жасалды. Осылайша Сарыкөл ауданының бірнеше ауылында әлеуметтік нысандар бой көтереді. 2024 жылы Тимирязев ауылында 60 миллион теңгеге 3 тұрғын үй бой көтереді. Комсомольская ауылында хоккей корты салынады. Оған 12 миллион бөлінді. Сондай-ақ 30 миллион теңгеге 2-2 пәтерлі үй салу жоспарлануда. Ауданда денсаулық сақтау саласына мамандарды тарту жұмыстары да жүріп жатыр. Жыл басынан бері Сарыкөлге 3 маман келіп, қазір сәтті еңбек етуде. Сондай-ақ аудандық аурухананы күрделі жөндеуден өткізу үшін 1,6 миллиард теңге бөлініпті. Ержанова, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы. Өңірде эпизоотиялық жағдайды қамтамасыз ету мақсатында ветеринариялық, профилактикалық және диагностикалық іс-шаралар жалғасуда. Олар 2024 жылға бекітілген жоспарға сәйкес жүргізілуде. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте ветеринария басқармасының өкілдері мәлім етті. Жыл басынан республикалық қордан облыс меншігіне жануарлардың аса қауіпті ауруларына қарсы егілетін препараттар келіп түсуде. Профилактикалық вакциналар жүргізіліп, олардың қауіпсіздігін қамтуға бағытталған алдын алу шаралары қолға алынған. Әсіресе ауруға қарсы вакцина салу қарқынды. Биыл 2 миллионнан астам мал басына екпе егу жоспарланып отыр. Бруцеллез ауруы да басты назарда. Ветеринарно-профилактические мероприятия. Атап айтқанда 2024 жылы ірі қара малдың бруцеллезіне 521 854 бас. Ұсақ мал 566 121 бас, түйе 70 бас, жылқы 346 бас, ет қоректі жануарлар 2104 бас, шошқа 2 бас, бруцеллезге диагностикалық тексерулер жоспарланған.
2022 жылы жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң қабылданған болатын. Сол заңды іске асыру үшін биыл мемлекет тарапынан 126,5 миллион теңге бөлінді. Осы орайдағы жұмыстар әлі де жалғасуда. Сондай-ақ осы жылы ауыл шаруашылығын дамытуға жергілікті бюджеттен 147 миллион теңге бөлінді. В рамках утвержденных планов мероприятий. Ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру ақпараттық жүйесінің мәліметтері бойынша 2024 жылдың 1 қаңтарынан бергі ақпарат облысты 427,100 бас ірі қара, 449,315 бас ұсақ мал, 69,429 бас шошқа, 166,215 бас жылқы, 254,000 бас түйе бар. Қаңғыбас ит-мысықтар мәселесі де өзекті. Бүгінде Қостанай облысында жануарларға арналған 5 панажай бар. Қазір қараусыз иттер мен мысықтардың санын реттеу мүмкін емес, дейді Төлеген Қасымханұлы. Сол себепті тиісті шаралар қолға алыну керек. Облыс аумағында 19 уақытша ұстау пункті мен қараусыз қаңғыбас жануарларға арналған 5 шеке панажай бар. Иесі жануарларды бірдейлендіруді жүргізуге шарттар жасалды. Халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын үй жануарларының 4800 басын сәйкестендіру үшін 12 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі таңда карантинде бойынша 149 іс-шара өткізілді. Оның барысында 48 бас малдан ауру анықталды. Оларға қатысты барлық қажетті іс-шаралар жүргізілді, дейді басқарма басшысы. Гүлсезім Шоқанқызы, Алексей Тіне, Қостанай телеарнасы. Темірдей тәртіпке негізделген әскери өмірдің ажырамас бөлігі әскери техника. Шұғыл әрекетке әрқашанда сарбаз да, оларды тасымалдайтын көлікте сақадай сай болуы тиіс. Осы ретте Ұлттық Ұлан 6697 әскери бөлімнің техникалық базасының жай-күйі кезекті рет тексерілді. Елордалық мамандар тексеріс барысында құрал-жабдықтарды мұқият бағамдап бағасын берді. Қазір әскерилер қолданатын техникаларды тексерістен өткізу баста тапсырмалардың біріне айналған. Ол техникаларды жазғы маусымда пайдалану үшін жүргізіледі. Қоғам тыныштығын күзететін сарбаздар өз көліктерінің жай күйін қарап, кем кетігін түзеді. Әскери бөлімде жыл сайынғы дәстүрге сай тексеріс жұмыстары жүргізілді. Бұл жұмыстар дәл осы тұрған көліктердің әр қарай қалай жұмыс істейтінін немесе жарамсыздығын білу үшін өткізіледі. Жылдық техникалық бақылауға 6697 әскери бөлімі тиянақты дайындалған. Техникалар жөнделіп, ескірген қосалқы бөлшектер ауыстырылды. Көліктің тежегіш және рульдік басқаруы, сыртқы жарықтары, дөңгелек және шиналардың жағдайы мен жұмысы бақыланды. Қызметке шығар алдында техниканы дайындайды. Бастықтары бір қарап шығады. Егер көлік жөнделмеген болса, жөнделмейінше оны шығармайды. Тексеріс барысында барлық көліктер бақыланды және әрі қарай жұмысқа дайын екені анықталды. Көліктер уақытылы техникалық тексерістен өтпесе, қызметтік мүмкіндіктері төмендеп, тат басу әсерінен бөлшектер сынады. Бұл көлік жүргізушілермен қатар жаяу жүргіншілердің де өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Осы әскери бөлімде біз тексеріс жүргізетін 60 шақты техника бар. Ол біріншіден жол жүрудегі қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Мұндай техникалық тексеріс жыл сайын жүргізіледі. Қазіргі таңда автокөліктер біздің күнделікті өміріміздің бір бөлшегіне айналды. Сондықтан олардың техникалық тұрғыда дұрыстығын тексеру басты талап. Ал әскерилер үшін бұл екі есе жауапкершілікті қажет етеді. Гүлім Қажымқызы, Алексей Сытник, Қостанай телеарнасы. Синоптиктердің болжауынша 4-ші маусымыны жер бетіне магниттік дауыл түсет. Сондықтан денсаулығы ауарайына тәуелді адамдар өздерін нашар сезіну мүмкін. Магнитті дауылдың салдарынан сақтану үшін не істеу қажет? Жауабын тілшіміздің бейнематериалынан білейік. Зерттеулердің нәтижесінде бұл бұрын болған құбылыстардың ішіндегі ең жойқын екені дәлелденіп отыр. Магниттік дауылдың себебі күннің көзіндегі жарылыстар. Соның салдарынан денсаулықтары ауа райына тәуелді адамдардың жағдайы нашарлауы бек мүмкін. Ауа райына тәуелді адамдарды көбінесе бас ауруы мазалайды. Орта есеппен бізге хабарласқан 100 адам бас ауруы шағымымен келеді. Науқастарда мигрен немесе қан қысымының көтерілуі байқалады. Ондай адамдар дәрігердің кеңесі бойынша арнайы препараттарды қабылдау керек. Бұндай дауыл салдарынан көптеген адамдар бас ауырынан бөлек қан қысымының өзгерумен беттесуі мүмкін. Дәрі-дәрмектерден тыс ауа райына тәуелді науқастар салауатты өмір салтын ұстануы қажет. Көбірек қозғалып, ішімдік пен темекіден бас тарту жөн болар, дейді дәрігерлер. Гипотензиялық дәрілерге ғана сенуге болмайды. Сонымен қатар адам салауатты өмір салтын ұстануы керек. Күнделікті тағамында тұз мөлшері 3-5 граммнан аспауы керек. Науқастарға көбірек қозғалу керек. Спорт болмаса да жаяу жүргеннің өзі өте пайдалы, артық салмақтан да арылған жөн.
Бұндай күндері тек адамның денсаулығында емес, байланыс құрылғыларында ақау сезінет. Сондықтан мейлінше сақтанып, мамандар кеңесіне құлақ асқанның артықтығы болмайды. Нұрдәулет Ибраев, Шерхан Нұрханұлы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Жаңа оқу жылынан бастап, Қазақстанның барлық мектебінде «Дос болайық» атты буллингке қарсы бағдарлама енгізіледі. Бұл жоба Финляндия елінің тәжірибесінен алынып отыр. Бұған оқушылар ғана емес, мұғалімдер мен ата-ана да қатысады. Жас айырмашылықтар мен күйзеліс жағдайларын қабылдаудың ерекшеліктеріне байланысты антибуллинг жобасы әртүрлі деңгейге жеке дара әзірленді. Оқушылар түрлі әлімжеттікке душар болмау үшін өз беттерімен жобалар ойлап тауып, интерактивті сабақтарды орындап, медиация мектебінде қатысады. Қазіргі уақытта қанат қатты жоба елдің 9 өңіріндегі 50 мектепте іске қосылған. Бүгінгі айтарымыз осы. Өзге де жаңалықтармен қостанай.кз сайтында таныс бола аласыздар. Аман сау болыңыздар.